Отан үшін басын қатерге тіккен аға буынның ерлігі жас ұрпақ жанында мәңгілік жаңғырмақ. Екінші дүниежүзілік сұрапылынан бөлек ауған соғыста қазақ даласының талай перзентін жалмады. 10 жылға созылған ауған жеріндегі алапатқа 800-ден астам қызылордалық аттанған еді. Соның 18-ине туған жер топырағын қайта басу бұйырмады. Сыр өңірінің ұландары интернационалдық парызын өтеу жолында қыршын кеткен боздақтарды еске алып спорттық шаралар ұйымдастырды. Облыс орталығынан жиналған 100-ге жуық өрен шағын футбол турнирінде бәсекеге түсті. Негізгі мақсаты жастарға, болашақ өзіміздің отан қорғаушыларға үлгі болсын деп, тәрбие болсын деп өткізіп атқан турнир, соның бәрі өте жақсы деңгейде өтіп атыр. Оған қатысушылар өте көп болып атыр. 8 команда бүгін осы турнирге бүгін атсалысып, осы жеңіске жеткізіп қол созып атыр.